Қызылордалық Назарбаев зияткерлік мектебі оқушылар мен ұстаздары жаңа қырынан танылды. Еліміздің тұңғыш президенті күні қарсаңында білім ордасы өкілдері домбыраны да жанына серік ететіндігін паш етті. Көрермендер 30 өнерпаздан құралған оркестрдің орындауындағы Махамбет пен Түргештің, Құрманғазы мен Нұрғиса Тілендиевтің туындыларына тәнті болды. Оқушылар елбасының сүйікті халық әндерін де тамылжыта орындады. Заманауи білім ордасында оқитын сыр бойының өрендері біліммен бірге өнерге жақындығын көрсетті. Зияткер оқушылар бүгінгі таңда көптеген халықаралық жарыстарда, олимпиадаларда және де оқушыларымыздың бүгінгі таңда патенттерінде де болуы бұл тұңғыш президентіміздің білім саласына жасап жатқан бастамаларында деп білеміз. Өйткені зияткер оқушылар бүгінгі таңда үлкен жетістіктерге жетіп жатыр.